Қарғалпақстан Республикасы әдерлік министерлігінде 2022-2026 жыларға мөлшерленген, жаңы өзбекистанның рауаждану стратегиясына бегіленген ақметлі бағдарлық мақсетлерге бағышыланған ашық сау бетілесі өтәрзінде үгітіна сеттіләжі шүлкемінестірілді. Келес қабарымыз ұсқаққында lajga Қарағалпақстан Республикасы Әділік министерлігі. hәkімшілік суды ham мамлекетлік емес коммерциялық емес үлкемлердің siyяsiy партия кеңеслерінің қызметкерлері қатынасты. lajda yuksalish ұлы milliy қарекеті Қарағалпақстан Республикасы аймақылық бө'лімінің 2022-2026 жыларға мөлшерленген жаңа стратегиясы бойынша презентациясы тыңланды республикасы министрлігінің һәм судьялары бағдары Маңликеті әділlік ham nizom үstunligі принципlерін rivojlanuvдың еңg текарғы ham зарур шартыне айландыру һaм осы бағдардағы он үшінші жиырмаларыншы мақсатлер бойынша өз пікірлерін білдірді атап өтілгеніндей халықпенен ашық байланыстың механизмдерін және де жетілістіру зарурлі қарарларды жәмиетшіліктің пікірін інобатқа алған халда қабылау әмилиятын кеңейту мемлекеттік ұйымдарға келіп түскен мұрожетлерді жәмлеуші орайласқан системаны жаратқан халда оларды көріп шығу мүддеті һәм сапасының үстінен санлы қадағалауды орнату халықтың күнделікті тұрмыс мерзне тікелей тәсір етуші мәселелер бойынша мұражатлерді оператив және сапалы көріп шығылуын тәмелеуге ерсуіміз керек пляж дауымында мемлекеттік емес коммерциялық емес шөлкемлерменен рауаждану стратегиясы бойынша қарақалпақстан республикасы жәмиетлік кеңесін дүзу. биылғы жыл дауымында біргелікте мемлекеттік бағдарламаның орындалуы бойынша жәмиетлік мониторинглерді жәмиетлік тыңлауларды өткеріп бару бойынша келісіп алынды